Алоңтүстік Қазақстан облысы Сайрам ауданының Сарарық елді мекені тұрғындары өндірістік кооператив өткізген жер үлестерін кері қайтара алмай отырмыз деп шағымданды. Айтуларынша ауыл тұрғындары мүшелік өткен ұжымның басшысы билікпен бірлесіп, өздеріне тиесілі жайылымнан бөлек 251 гектар жер телімін мемлекет есебіне рәсімдеп заңсыз сатылымға қойған. Сайрам ауданы Сарарық ауылының тұрғыны Қошқарбек Дүйсенбаев бүкіл ауыл өндірістік кооперативке біріккен уақытта басқалар секілді өзінің 16-3 гектар жерімен мүшелікке кірген. Ұжым төрағасы әрі жергілікті кәсіпкер азамат Айтжан Одаманов оларға барлығыңызда бірдей пайдадан үлес болады деген еді. Кейбірі бидай енді бір пияз егіп пайда тауып отырған жерінен уақыт өте келе айырылып қалған өздері де білмей қалғанын айтады. Төраға жерді билікке беріп жіберсе, мемлекет оны сатуға қойды деп қынжылады тұрғындар. Жерді қойып отыр ғой біздің үйімізді. Біз әрине қарсымыз. Мысалы, бәрі сол жеріне қарап отыр. Ауылдың жағдайын көріп тұрдыр, өркендеп баратқан ауылымыз. Нашар бәрі сол. Ал ұжымда 11-де 4 гектар үлесі бар басқа тұрғын биліктің әдейі мемлекеттік акт бермегенін айтады. Әкім жер комитетіне, жер комитеті прокуратураға, прокурор әкімге сілтеп, үш бұрышта басымыз айналды дейді. Олардың пәлен техникасы бар. Ол байлар былайша айтқанда. А біз халық қалайын деп тұрмыз соны. Конечно, заңсыз ол. Ол біздің аламы госақты, аламы өтқанымызды біледі. Біз алдыңғы жылы былтыр жүгірдік. Ал Нұрсұлтан өндірістік кооперативі төрағасы Айтжан Одаманов болса, жер 10 жылдай пайдаланылмай жатты. Сондықтан билікке өткіздім дейді. Сан мәрте хабардар етсем де, мемлекет ақталуға құлықсыз болған халықтың өзі кінәлі дегенді айтады. Мына жерлердің тұр, шын мәрте жоқ, шын сатқан жоқ, шын бір нәрсесіне тиіскен емес. Мен айтып өкіметке өтіп кетеді, кейін маған айтып жүрмен деп дедім. Сөйтіп болды, өзіміз ақырындетіп аламыз, ақырындетіп сатамыз деді олар халық. Билік кадастр берген анықтамаға сай аталмыш жер мемлекет меншігінде екенін айтады. Оған ауылдың азаматтары бұған дейін ешқандай мемлекеттік акт алмаған деп отыр. Сондықтан сатылымға қойылуы да заңды дейді. Ол кісілердің енді айтуы бойынша кезінде бір азаматтарға біз үлесімізді бергенбіз. Ол осы күнге шейін пайдаланып келген, біз соған мүшеміз деп өз беттерінше солай ойлап келген. Құжаттарды рәсімдеу барысында, анықтау барысында мемлекеттік меншіктегі жер екенін анықтадық. Заңға сәйкес мемлекеттік меншіктегі жерлер конкурс аукцион арқылы беріледі. Екі жылдай жүгіріп мемлекеттік акт алмаған айтқан тұрғындар оны биліктің қолдан жасаған кедергілер деп есептейді. Ал конкурс пен аукционда ауыл шаруашылық техникалар бар алпауыттар ғана жеңеді. Сондықтан қара халық ұжымнан мемлекетке өтіп кеткен жеріміз үшін әлі де күресетін боламыз деп отыр. Ерлан Жүнісбай, Ержан Құрайшылы, Информбюро 31 арна, оңтүстік Қазақстан облысы.